Мына аяқ киіміңізді сатып алдым. Енді бұл менікі. Ассалаумағалейкум аға. Қалайсыз? Арыс аға емессіз бе? Қалай жағдайыңыз? Ауырмай жүрсіз ба? Сатып алайын деп едім аяқ киіміңізді. Сен кімсің? Ау? Кімсің? Жұмыс істеп жүрмін ғой мен, неге сатамын? Сатпайсыз ба? Сатпаймын, жұмыс істеп жүрмін ғой. Жаңалаяқ жүремін бе мен? Шын мәнде сізге аяқ киім берейін. Мына 100 000 теңгені алыңыз. Алмасаңыз болмайды. Алыңыз аға. Жоқ, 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 алыңыз деймін. Алыңыз аға. Болмайды аға. Тыңдаңызшы, өтініш. Алыңызшы, сосын айтамын. Аллах разылығы үшін. Солайдан солай әшейін беріп алсың ба? Иә. Не үшін беріп алсың? Аллах разылығы үшін. Аяқ киім сатып алайын, новый аяқ киім әперейін, ескісін мен өзім алып кетейін. Жұмысқа новый аяқ киім алып беремін. Бола ма? Жұмысқа келмеймін. Жүріңіз аға, төбеде аяқ киім сататын жер бар. Жабылмаған. Қараңыз аға, мынау қымбат. 15 990. Жоқ, қараңыз. Осындай қымбатын алыңыз. 20 мың, 15 мың, 16 мың. Жарайды ғой, ә? Біреу алсам, біреу қосып бере ме сонда? Біреу алса, біреу қосып бере ме? Сондай ма? Ha, сондай. Бірге бір. Бірге бір ме? О, міне қараңыз. Бір аяқ киім алса, біреуін қосып береді. Бірге бір. Значит, аға, сіз бүгін қанша аяқ киім аласыз? Тағы бір бар, екі бар да. Аға, мына аяқ киіміңізді сатып алдым. Енді бұл менікі. Өзіңіздің көңіліңізден шығатын аяқ киім ала берсін. Иә, ала берсін. Қайсысы ұнайды, ала беріңіз ата. Қымбатынан таңдаңыз ата, қымбатынан. Жоқ, мен алып кетем бұл аяқ киімді, ата. Коробкамен ба? Жоқ, коробкасыз ақ. Сала беріңіз, иә. Қалай? Өзіңізді қалай сезініп қалдыңыз? Рахмет. Бүгін сондай күн болады деп ойладыңыз ба? Екінші аяқ киіміңізді алдыңыз ғой. Бәрі түгел ғой. Апам негіміз деп болады да. Телешке жинап жатырмын ғой мен аяқты. А, сіз телешке жинайсыз ба? Жұмыстамын дедім. Телешке қандай телешке? Ана жұрттар мынандай товар алады ғой, далаға шығады продукты. Соны тастап кетеді, біз ішке жинаймыз соны. Астында. А ол ұрланып кетсе? Ұрланбайды, Құдай сақтасын. Кім ол? Дәу телеші ғой, көресің ба? Мен қазір сізге мына аяқ киімді алып беріп жатқан уақытта екінші досыма айттым, 5 телешка ұрлай сал. Ой. Ата, жақсы, бақытты болыңыз, аман есен болыңыз. Ісің алға баса берсін, денсаулық берсін Құдай, мен жасыма жете беріңдер.